Егіске өңір полицейлерде өз үлестерін қосуда. Тәртіп сақшылары мүгедек жандар мен жалғыз тұратын қарияларға жәрдемдесіп жүр. Мамандар жуырда Перминовых көшесі бойындағы баспаналардың бірінде тұратын 91 жастағы Анна Милютинаның ауласын қардан тазалап, отынын үйге кіргізіп берген. Қазіргі таңда қардың көп түсіне байланысты жылдам қимылдайтын арнайы жасақ қызметкерлері үлкен қарттарға және үлкен жанұяларға көмек істерін көрсетіп жатыр. Осындай көмекті әрі қарай жалғастырамыз.